6 қыз тапқан ғой әйелі. Сөйтіп 7-шісіне де аяғы ауыр дейді да. Сөйтсе айтады дейді, я Алла, мынау ұл болса екен деп. Енді осыншы ұл болса екен деп айтады дейді. Сөйтіп бір күн түс көрген ғой. Түсінде жаңа тозақта дейді жаңағы. Сөйтіп ана періштелер жетектеп тозақтың бірінші қақпасын алып барса дейді. Үлкен қызы тұр дейді. Әкемді жібермеймін деп дейді. Ө деп періштелер алып кетіп тозақтың екінші есігін алып барған ғой. Екінші қыз тұр дейді, әкемді жібермеймін. Үшінші есігін апарған, төртінші есігін, бесінші есігін апарған, енді жаңа алтыншы есігін апарған, енді жетіншісі, алты қызы бар ғой. Мәді тозақтың бірінші есігі бітті ғой. Енді жетінші есікте маған пана болатын, не жасайтын ешкім жоқ қой деп кешқын оянып кеткен ғой. Оянып кетсе айтады, я Аллахым, жетіншісінде қыз қыла көрші деп айтады.